Мен жастарға сенемін. Мағжан ақын сенген жастар немен айналысады? Өзінен кейінгі буынға жол сілтеп, дем беру оңай шаруа емес. Бірақ осынау міндетті абыроймен атқарып жүрген жас қызметкерлер қауымдастығының өкілдері бүгінгі бағдарламамыздың негізгі кейіпкерлері. Армысыздар, назарларыңызда сауапты іс бағдарламасы және мен Мерей Мұратханқызы. Қызметкерлерінің қауымдастығы 2018 жылы құрылды. Аз уақытта қыруар жұмыс атқарған, жас буынды жетілдіруге арналған жобалар жемісін беріп келеді. Қазір бой жарыстыратын емес, ой жарыстыратын заман деп жатырмыз. Сол қарқынға үлесу оңай ма? Мысалы, сіз жастармен жұмыс істеп жатқан адам ретінде айтып берсеңіз. Оларға біз қандай құралдар арқылы, қандай жүйелер арқылы біз оларды осы үлкен бір мемлекеттік немесе қоғамдық жүйеге тартамыз. Бұл жерде жаңағы жастардың бастамаларын тек қана оларда бастама бар екен демес, оларды алып шығару ортаға, оларды іске асыруға мүмкіндік беру. Бұл жағы енді шамалы басқаша мәселелер, себебі бұл жүйелілікті талап ететін мәселелер. Осы жолда біз қызмет етіп жатырмыз деп айтуға болады. Біздің қауымдастық бар. Сонымен қатар елімізде 209 жастар ресурстық орталықтары бар. Олардың да барлық мақсаты, негізгі мақсаты сол жастардың бастамаларын алып шығып, оларды іске асыру арқылы сол жастардың жалпы қабілеттіліктерін дамыту, әлеуетін арттыру секілді мәселелермен айналысу. Мына жерде Илон Масктың суретін, сөздерін жазып қойыпсыздар. Бұл тегін емес шығар, иә. Бұл кісі енді идеяны ойға ала ма, оны жүзеге асыруға бар күшін салады, иә. Біздің қазақтардың арасында да, қазақ жастарының арасында да ондай өрендер өте көп. Оны жүзеге асыруға кедергі келтіретін қандай мысалдарды келтіре аласыз? Бүкілінде бірдей мүмкіндік жоқ, өкінші көрі, иә. Біреуінде қаржылық болсын, немесе таныстық болсын, нетворкинг дейміз ғой, таныстық болсын, немесе жаңағындай ортаға келіп өзін көрсететін кейбір адамдардың өзі ұялшақтығы болады, тағы басқа секілді мәселелер бар. Ал біз жастар қызметкерлері осы мәселелермен керісінше айналысамыз. Жаңағындай жастарды итермелеп осындай орталарға алып келеміз. Орталықтар не үшін құрылады? Еліміз бойынша яғни жастар осындай орталықтарға келіп етене қоғаммен араласын, басқа адамдармен араласын, өздерінің белгілі бір жаң бастамаларын, идеяларын одан әрі дамытсын, соларды іске асырсын деген оймен. Себебі осында келіп, бұл жер келіп алып, белгілі бір ресурсты күтуде ғана емес қой, жастар орталығына келетін адамдар. Олар басқа адамдармен танысады. Өздері секілді басқа идеяшыл, бастамашыл, басқа адамдармен танысады. Солармен коллаборация жасап, әртүрлі белгілі бір нелерді, бұл кішкентай бір идеядан үлкен бір бағдарлама жасап кетулері мүмкін. Келесі жылы қауымдастық дамудың даңғыл жолына түсіп, барлық өңірдегі қызметкер жастардың әлеуетін арттырмақ. Бұл үшін инновациялық әдістерді пайдаланады. Коворкинг орталық пен шағын дәмханада еркін ойлы жастардың емін-еркін көсілуіне мүмкіндік жасалған. Еліміздің әр түкпіріндегі белсенді өрендер осында бас қосады. Нұрболат, байқап отырмыз, алдыңызда бірден үш телефон тұр, соған қарағанда өте уақытыңыз тығыз, әр сәтіңіз жоспарланған бір қызмет саласы маманы сияқтысыз, иә? Иә, иә, мен осы қазіргі таңда жастар қызметкерлерінің қауымдастығында Аршалы ауданы жастар атынан қызмет атқарамын. Осы қауымдастықпен біз етене жақын қызмет атқарамыз. Иә, алдымда көріп тұрғаныңызда үш телефон, өте барлығы жоспарланған, тығыз барлығы. Өте керемет, себебі қазіргі мүмкіндіктер көп жастарға арналған. Әсіресе қазір осы Нұр Сұлтан қаласындағы Тұран 14 даңғылы мекенжайы бойынша жастар, ФОР жастар орталығына келіп, жастар өзіне керекті мотивациялық жоспарлар алса болады, негізі қызметтер алса. Рахмет. Демек, жұмысқа берілген, уақыты тығыз, өте пысық қазақ жігіттері мен қыздары осы жерде бас қосады. Көп екенсіздер? Иә, құдайға шүкір, қатарымыз күннен күнге өсіп келе жатыр. Сіз үшін мотивация дегеніміз не? Үш сөзбен сипаттап берсеңіз. Қалай айтса болады. Ең бірінші, мотивация деген маған мүмкіндік. Енді жоба және нәтиже ғой.
мүмкіндік дегенде бірінші бізге осы фор жастар орталы керемет мүмкіндіктер беріп жатыр. Осына келген соң өзіңнің жобаларымызды нақтылаймыз. Келесі нәтиже. Яғни осы жобалардан біз нәтиже шығарамыз. Мен қазір енді осы Ақмола облысы жастары атынан шығып жүрмін. Осы Ақмола облысының ішіндегі қазіргі таңда Аршалы ауданы керемет жастары енді қарқынды дамып келе жатыр. Жасөспірімдер де ұмыт қалмаған. Мамандық таңдауда қателеспеу сенімді болашақ кепілі. Самғау жобасының міндеті осы. Айдар, жаңа ғана біз сіз өзіңіз жүргізіп жатқан сабаққа куә болдық. Бұл қандай тренинг, не жайында айтып жатыр едіңіздер? Самғау бағдарламасы негізі ол жасөспірімдерге арналған, 10-19 жасқа арналған. Жалпы Қазақстанның барлық түкпір-түкпірінен осы өмір маңызды бар дағдыларды игеру және болашақ өзіндік кәсіби бағдарын оған қоса жалпы болашақта кім боламын деген сұраққа жауап беретін жобалардың бірі. Енді ол жерге қатысатын балалар көбінесе бізде белсенді және белгілі бір ерекшелігі бар балаларды қатысады. Ол жерде мысалы әрбір өңірлерден олардың белгілі бір өзіндік нелері бар, менторлар бар, яғни тәлімгері, яғни тәлімгері арқылы олар осылай онлайн түрінде қосылып осы өмірлік дағдыларды өз бойына сіңіреді. Қанша адам қатысып жатыр? Байқау жарияладық, сол іріктеу арқылы, өйткені өзіңіз білесіз, бізде де шектеулер бар бір қатар, бірақ оған қарамастан бізде жалпы жыл басынан 5000 балаға қамтуды жоспарлағанбыз. Әзірге бізде осы сан нақты осы сан шамасында бізге сондай өтініштер түсті. Енді осы балалар енді бастапқы белгілі бір курстардан өтті. Енді әрі қарай мысалы барлығы 5000 адам келесі кезеңдерге өте алмайды, өйткені ол жерде белгілі бір талаптар бар. Яғни конкурс, байқаулар бар. Енді өздерінің жобаларын, яғни сол курстарды меңгеріп, өмірлік дағдыларды меңгерген балалар, өзінің идеясы бар балалар әрі қарай келесі кезеңдерге өтіп, өз жобаларын жүзеге асырып жатыр. Жастарға арналған ресурстық орталықтардың бағыты айқын. Бәрі де жас буынның қоғамға қызмет етуіне, құқығын қорғап жетілуіне ықпал етеді. Ол ғана емес, түрлі саладағы жас мамандар тренингтерге қатысып, кәсіби, рухани тұрғыда дамып жатыр. Студенттер де бұл мүмкіндікті құр жібермеуге тырысады. Ілияс, енді сіз студенттерімізбен бірге осы қауымдастыққа жиі келіп тұратыныңызды естідік. Немен айналысасыздар жалпы? Бізде Қазақстан студенттер альянсы, бұл еліміздегі жоғары оқу орындар, колледждер және де мектеп бітірушілер түлектермен айналысатын республикалық қозғалыс. Сол себептен де осындай жастар коворкинг орталығына жиі келіп тұрамыз және де жастар қызметкерлер қауымдастығымен де етене жұмыс жасаймыз. Себебі қазіргі таңда бізде енді Нұр Сұлтан қаласында болсын осындай жастар коворкинг орталықтары аздау. Қазіргі таңда осы жерде көп жиналатындығымыз, енді студенттер онлайннан офлайнға көшіп жатыр, студенттерді әлеуметтендіру жұмыстары бар, үлкен өмірге қадам бастыру, белгілі бір кеңестер, оқу курстары сияқты тегін осы жерде әртүрлі шаралар өтіп тұрады. Түрлі жобаларға да қатысады екен, жаңа көрдік, тренингтерге қатысады. Жалпы өз бағытын айқындаған студенттер бар ма сол жастардың арасында? Студенттеріміз осындай жерден үлкен бір өздеріне ақпарат, тәжірибе алып, жаңа бір достар, адамдар тауып, өздерінің жобаларын да, кәсіптерін де бастап жатқандар бар. Бізде енді қазіргі таңда жоба жазып, белгілі бір гранттар, әртүрлі мүмкіндіктер алуға болады, мемлекет тарапынан беріліп отқан. Сол бағытта да қатысып жатқан жастарымыз көбірек. Қауымдастық НИТ санатындағы жастармен де жұмыс істейді. Олардың үлесі 7% шамасында. Бұл әлем елдеріндегідей емес. Азырақ, белсенді замандастарының бағытын көріп, ойланатындары көп. Демек, еліміздің болашағы жалынды жастардың қолында.